тұрасыздар ма? Отыра қойыңдар. Балалар, бүгін сабағымызды бастайық. Біз бұғанға дейін 11-ші класс 1-ші бөлімді бастағанбыз. Механикалық тербелістер мен электромагниттік тербелістер болатын. Осы тарауды қорытындылау. Ал бастайық. Электромагниттік тербелістер және механикалық тербелістер. Жалпы тербелістер қандай екі түрге бөлінеді? Кім айтады? Жоқ. Механикалық және электромагниттік деп бөлінеді. Бірінші, біз осыған дейін механикалық қарастырдық. Механикалық тербелістердің өзі қандай түрге бөлінеді? Механикалық тербеліс деген не? еріксіз тербелістер болып екі түрге бөлінеді. Толықтырып айта ғой. Еркін деген не, еріксіз деген не, механикалық тербеліс деген не, кім айтады? Параграф бойынша айта ғой. Еркін тербелістер негіз ойлану ішкі күштердің әсерінен болатын тербеліс айтсақ, ал еріксіз тербеліс яғни сыртқы күштердің әсерінен болатын. Сыртқы күштердің әсерінен болатын. Механикалық тербеліс деген не? Тездетеміз, айта ғой. Ол дененің немесе жүйенің белгілі бір уақыт бойынша байланысқа түсуі бірінші қалыптан екінші қалыпқа, одан кейін ең соңғы қайтадан бірінші қалыпқа түсуі. Жақсы, отыра ғой. Ары қарай келесі математикалық және физикалық магнитик дегенімізде кім айтады? Формуласы қандай? Математикалық деген не? Болмаса серіппелі магнитик деп атады, кім айтады? Айта ғой. Математикалық магнитик деген не? Салмақсыз жіпке ілінген шар, ал айтамыз, кім айтады? Айта ғой. Шардың массасы? Бізде оның массасы өте кішкентай болып келеді. Оның бізде созылмайтын жіпке ілінген қарапайым механикалық жүйе болып табылады. Және де ол Жақсы. Математикалық магниттіктің формуласы қандай екен балар? Қалай жазылады екен? Кім айтады? П тең 2π түбір астында L бөлінген G, параграф 2-де. Ал серіппелі немесе физикалық магниттік деген кім айтады? Серіппелі магнитик ол массаға ілінген жүйе болып табылады. Ол бұл заңы бойынша есептеледі, яғни F тең минус kx. Жоқ, ол бұл заңы, физикалық магниттік формуласы қалай? П тең 2π түбір астында К бөлінген М. Жақсы. Ары қарай математикалық физикалық магниттік түсінікті болса, келесі механикалық тербелістер. Тербелістердің негізгі сипаттамалары несі болады тербелістер? Амплитудасы болады, амплитудасы болады, және жиіліктер болады. Жиілігі болады. Қысқаша кім айтады? Период деген не, жиілік деген не, амплитуда деген не, қандай әріппен берген формулалар қандай? Амплитуда деген А, болмаса XM әріппен белгіленеді. Өлшем бірлігі секунд, период деген не, жиілік деген не, Ол бізде тербелістің бір толық айналымын жасау үшін керек болатын жүйе болып табылады. Период қандай әріппен белгіленеді? Өлшем бірлігі секунд, периодтың формуласын Маржан айтады. Қандай формулалар бар? Ол К белгіленгеннен кейін Т тең 1 бөлінген В және Т тең кішкентай Т бөлінген N деген бөлінген ню, ню тең М бөлінген Т. Жақсы, жиілік кім айтады? Қысқаша жиілік жайлы айта ғой. Жиілік ол бізде бір секунд ішіндегі тербелістер саны және де ол герцпен белгіленеді. Герцпен өлшенеді, формуласы қандай екен? Формуласы ню тең Т бөлінген N, жақсы. Ары қарай гармоникалық тербелістер деген не? Гармоникалықтың синус және косинус заңы бойынша түйіндерін жазғанбыз. Кім айтады? X тең косинус бойынша гармоникалық тербеліс деген не өзі анықтамасы? Қараймыз, қалай гармоникалық тербеліс деген не? Ол синус немесе косинустың заңымен жүретін тербелістер болып табылады. Негізгі формуласы X тең А косинус жақшаның ішіндегі В Т қосылған F. Ал синустікі керісінше косинустың орнына синус деп жазылады. Косинустың орнына синус деп жазылады. Мұндағы омега деген не, омега 0 деген не, фи 0 деген не? Кім айтады? Графигі синус және косинус заңы бойынша, ал кім айтады? Омега 0 дегеніміз циклдік, ол жиілік. Кім айтады соны?
формуласы қандай, фенол деген не, кім айтады, толық кім айтып береді? Қайта ғой. А дегеніміз ол бізде амплитуда болып табылады, ал В әрпіне белгіленген ол бізде айтып кеткендей жаңағы циклдік жиілік болып табылады. Т дегеніміз ол бізде бастапқы фаза, ал Т ол уақыт. Иә, Т деген бастапқы фаза, иә. Жақсы, түсінікті болса, математикалық маятник, физикалық маятникті түсіндік қой, иә? Жақсы, келесі идеал тербелмелі контур кім қалай түсінеді? Тербелмелі контур деген не? Индуктивтілігі L, сыйымдылығы С, тізбектен тұратын жүйені тербелмелі контур деп атаймыз, иә? L деген не, С деген не балалар бұл жерде? Иә, жақсы, айта ғой. Индуктивтілік, С дегеніміз сыйымдылық. өлшем бірлігі Фарад және Генри, иә? Жақсы. Одан кейін арғылай Томсон формуласы. Томсон формуласы қалай жазылады екен балалар? Томсон формуласы. Айта ғой. Жақсы. Енді жеке-жеке шамаларды айтамыз. Т деген не, L деген не, С деген не, пи нешеге тең. Кім айтады? 3,10. Кім айтады? Иә. Т деген период, иә? Пи деген математикада тұрақты шама, L деген жақсы. Так, ары қарай. Еркін тербелістер, еркісіз тербелістер, автотербелістер. Так, ары қарай. Айта қойыңдар. Одан кейінгі тақырып берілген, неге берілген тақырып? Генераторлар, иә? Генератор деген не? Генератордың негізгі бөліктері, генератордың қолданылуы. Кім айтады? Тезірек сонымен қорытындылаймыз. Айта қой. Дегеніміз бұл бізде механикалық энергияны электроэнергиясына айналдыратын қондырғыны айтамыз. Ол жалпы бізде осы автомобильде, телефон құрылғыларында қолданылады. Так, генератордың негізгі бөліктері айта ғой. Оның негізгі 3 бөліктері бар. Біріншісі бізде ол индуктор, екіншісі зәкір, үшінші бізде шоққылар мен сақиналар болып табылады. Жақсы. Және қозғалатын, қозғалмайтын өзекшесі бар, иә? Қалай аталады? Иә, дұрыс. Ротор және статор. Кім айтады анықтамасын? Ротор деген не, статор деген не? Ротор деген сол кезде магнит өрісін жасайтын құрылғы. Статор деген қозғалмайтын өзекше, ротор деген қозғалатын өзекше, иә? Түсінікті ғой, механикалық энергияны электроэнергиясына айналдыратын қондырғы, иә? Негізгі бөліктерін айттық, сақина мен шөпка, зәкір. Тиімді болу үшін 3 фазалық генератор. Иә, жақсы. Кім айтады? Генераторлардың қолданылуы қай жерлерде қолданылады? Мен қорытындылаймын. Кім айтады? Машиналарда Иә, қолданылады. тұрып айтады. Ол бізде машиналарда қолданылады және инструментада, техникада қолданылады. Иә, қай жерлерде қолданылады? Және де көптеген құрылыс аймақтарында электр тоғы болмағандықтан механикалық күш арқылы электр тоғы жасайды. Жақсы. Генератор, иә? Нелерде? Өндіріс орындарында. Жақсы. Түсінікті ма балалар? Сонымен тағы да бір қорытындылайық. Жалпы қорытындысы, жалпы тербелістер табиғатта қалай болып бөлінеді? Механикалық. Томсон формуласын кім айтады? Айта ғой, Томсон формуласы. Томсон формуласы Т тең 2π түбірасында L-с. Иә, дұрыс. Гармоникалық тербелістің теңдеуі, косинус синус заң бойынша кім жазады? Кім айтады? X тең X тең А синус немесе А косинус шақырған ішінде тұрақты V және уақыт қосылған пи нөлі ғой, иә? Жақсы балалар. Сонымен осымен түсінікті ғой, иә? Жалпы тербелістер тарау, иә? Электромагниттік және механикалық болып бөлінеді, иә? Оның негізгі сипаттамалары, периоды болады, жиілігі болады, амплитудасы болады, иә? Одан кейін гармоникалық тербелістің теңдеуі, иә? Графигі қалай екен? Синус және косинусоида деп аталады, иә? Графигі. Одан кейін жаңағы не? Одан кейін генераторлар, иә? Генераторлар механикалық энергияны электр энергиясына
айналдыратын құрылғы, негізгі бөліктері сақиналар мен шөпкалардан. Жақсы. Қолданылу аймағы түсінікті ғой, жалпы. Түсінікті болса, бүгінгі тақырыбымыз түсінікті болса, жақсы, назарларыңызға сау болыңыздар.